Ақтөбе облысында кәсіпкерлер палатасы мен прокурорлардың бірлесе әрекет етуінен жеке балабақшаларға қатысты заңсыз тексерулер тоқтады. Бизнес саласының құқы мен мүддесін қорғау үшін мобильді топтар жұмысы да жанданып жатыр. Қазірдің өзінде 900-ден астам кәсіпкердің өтінішіне сай тиісті шаралар атқарылған. Атамекен палатасына әрдайым қолдау күтетін кәсіпкерлер тек биылғы жылдың алғашқы 90-ында ұйымның жергілікті филиалына 54 өтініш түсірген. Басым бөлігін логистика мәселесі құрайды. Атап айтқанда тауар тасымалдаумен айналысатын бизнес өкілдері шекаралық аймақтарда дизель отынының ел бойынша бағамен салыстырғанда біршама жоғары екендігіне шағымданған. Одан кейінгі орындарда агроөнеркәсіп және жер телімдерін алу проблемасы тұр. Нехватка земли. Жер мәселесі өзектілігін жоймай келеді. Кейде байқау арқылы алынған участоктерде де шаруаларға іс жүргізу қиын, одан кейін тасымалдау проблемасы бар. Кәсіпкерлеріміз көрші елмен байланыс жасауда түрлі қиындықтардың пайда бола бастағанын айтады. Кәсіпкерлер тап болған мәселелер прокуратурамен бірлескен жұмыстардың нәтижесінде оң шешімін тауып келеді. Мәселен, тек су және жылумен қамтушы әрі монополистің негізсіз тарифті көтеруі дер кезінде анықталып, жүздеген тұтынушының құқы қорғалған. Дәл осындай шара газ беруші компанияға қатысты қолданылды. 30-дан астам балабақша заңсыз тексеруден құтылған. 35 мектептік алдындағы мекемелерде өткізілген тексерулер заңсыз деп саналып, 4 қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Білім беру саласынан басқа, салық саласынан түседі, атқару өндірісінен түседі, жаңа ішкі аудиттен түседі. Кейбіреулері өз дәлелін тапса, кейбіреулері мемлекеттік басқа да өкілетті органдардың заңды да әрекеттері табылған. Бұл тұрғыдағы жұмыстардың нәтижесінде 9000-нан астам бизнес субъектісінің құқы қорғалып, олардың пайдасына 93 миллион теңге өндірілген. Әнуарбек Мұрдатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.